Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Бүгін біз Flow бағдарламасы арқылы жұмыс жасаймыз. Платформасы арқылы, Google арқылы Flow деп тереміз. Тілді ауыстырамыз, орыс тілі немесе қазақ тіліне. Создать проектті басамыз. Создать проект басылғаннан кейін бізге оң жақ батырмада көмекші құрал шығады. Бізге не қажет, соны сұраймыз. Яғни промпт түрінде сұрауға да болады. Промпт дегеніміз тапсырма береміз. Мен мысалы орыс тілінен сгенерируй мне лист оценивания с персонажем. Например, пчелки либо Карлсона деп жазған едім. Пчелка шықты, яғни осы арқылы лист оценивания шықты біріншіден. Одан кейін мен пчелканы қостым. Яғни араны қостым. Сол промпты жаздым, түсіндіріп. Промпты жазып түсіндіріп болғаннан кейін мен не істедім? Маған мынандай видео шықты. Бірақ бізге бұндай видео қажет емес. Бізге лист оценивания, яғни бағалау парақшасы жанында болу керек. Сондықтан да мына жерде және ара сөйлеу керек. Араға жан бітіру керек. Сол үшін қайтадан промпты жазамыз дұрыстап. Промпты жазып болғаннан кейін бізге мынандай видео шығарып береді платформа. Ну что ж, давайте оценим свою работу. Міне Flow арқылы осындай видеолар жасауға болады.